Жамбыл облысы аумағында жолаушыларға қызмет көрсететін алғашқы кемпинг ашылды. Жаңа кешен Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық көлік дәлізінің бойында тұр. Онда адамға қажет барлық қызметтер қарастырылған. Тіпті монша мен шаштараз да бар. Берік пен Фархат Алматыға жол тартып барады. Саудамен айналысатын жігіттердің көп уақыты осы жолды өтеді. Түнімен жүздеген шақырымды артқа тастаған олар енді бір мезгіл ат шалдырып, тынығып алмақшы. Сәлеметсіздер, қош келдіңіздер. Жолаушыларға бұл кешен өте қолайлы. Ыстық тамақ ішіп, тегін Wi-Fi желісі арқылы ғаламтордан ауа райы мен жолдағы жағдайды біліп алуға болады. Негізі бұндай жерлер мен ойлаймын, что көп керек деп. Негізі, потому что мынау жол болғаннан кейін жолда адам шаршайды, көз ауырады, түнде не қылады жүреді. И уже мысалы апатқа не қалмас үшін лучше тоқтап демалып, адам тынығып, тамақ ішіп сөйтіп арғы жол жүрген дұрыс деп ойлаймын негізі. Кешеннің іші ежелгі Тараз тарихи көріністеріне толы. Бұл әсіресе шетелдік меймандарды қызықтыра түседі екен. Әкімші Сәуле мұнда аяқ басқан әрбір жанның көрсетілген қызметке көңілі толып кетуіне жауапты. Сондықтан ол бірінші кезекте тазалық пен қызмет сапасына аса көңіл бөледі. Жуынатын жері, тоңазытқышы және екі адамға арналған төсек, ішінде салқындатқышы бар. Келген адамдарға өте ыңғайлы. Үлкен жолдың үстінде болғандықтан бағалары қымбат емес. Мұнда 30-дан астам адам еңбек етеді. Тең жартысы жақын жердегі ауыл тұрғындары. Бірі жанармай құю бекетінде, бірі дүкен сатушысы, сондай-ақ автотұрақта, дәмханада жұмыс істейді. Келешекте мұнда қызметкерлердің саны артатын болады. Өйткені кешенді логистикалық орталыққа айналдыру жоспары бар. Шет-шеттен келген бағанағы, Еуропадан, Қытайдан келген, Ресейден келген автокөліктің бағанағы егелері осы жерден бағанағы жүк басып, осы жерден бағанағы жүктерін түсіріп, осы жерде дем алып, осы ғимаратта бағанағы осы комплекста полностью бағанағы жүктерді күтіп, осы біздің Жамбыл өңіріне шығып жатқан жүктерді алып кету, сол сияқты ары қарай дамитын ойлар бар. Жол мұраты жету, ал осындай орталықтар халықаралық дәліздермен қатынайтын көпшіліктің діттеген жеріне жылдам ғана емес, еш қиындықсыз баруына жағдай жасайтын анық. Жамбыл облысы аумағында осындай 10 кешен бой көтереді деп жоспарланып отыр. Сәбит Әлдебай, Елдір Байділда, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Жамбыл облысы.